Сәлем, достар! Ақша табу каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ойын ойнап қалай ақша табу керегін көрсететін боламын. Және де бұның бәрі телефон арқылы істейміз. Егер де қолыңызда телефон болса, онда міндетті түрде сіз де осыны істеп көре аласыз. Яғни сізге көбісі біледі, 2048 деген ойын бар. Соны разработчиктер бұны тек қана ойнамай, сіз осыны ойнап отырып рекорд жасап немесе уақытқа ойнап сіз ақша таба аласыз. Ол үшін менюмызға кіреміз де, мына жақта Google Play Marketке кіреміз, немесе ол сізде iPhone болса, App Store'a кіреміз де, және де бұл жақта біз 2048 Solve and Your Money деп жазамыз. Жазғаннан кейін осыны установить етеміз. Установить еткеннен кейін біз играть дегенді басамыз. Осы ойынға кіреміз. Кіргеннен кейін қазір сіздерге мына алдарыңызда төрт вкладка, ну, яғни төрт кнопка тұр. Бұның біріншісі бізде таблица. Таблицаны басайық. Басқаннан кейін, егер де сіз өзіңіз бұл жақта рекордтарды жаңартып отырсаңыздар, бұл жақта апталық, күнделік рекордтар көрсетіліп тұрады таблицада. Міне, бұл жақта, яғни рекорд жасаған адамдардың таблицасы тұрады. Егер де бірінші орынға шықсаңыз, сізге 0,5 цент береді. Егер де екінші орынға шықсаңыз, 0,3, егер де үшінші орын болса, 2 цент береді, и қалған адамдарға 1 центтен береді. Оның қалған адамы өзі бір 10-ақ адам сияқты. Қазір сіздерге нақтысын айтамын. Иә, 10-ақ адамға беріледі, ал қалғандарға ештеңе берілмейді. Иә, бұл жақта ұтыс өте аз, бірақ енді қызық ретінде көрсеңіздер болады. Мына жақта ақша шығару, қазір сіздерге ойынды көрсетпестен бұрын сразу ақша шығарудың жолын көрсетіп кетейін. Бұл жерде сіз, яғни міне, 1000 монета 0,1 центке тең. Так, Payeer, бұл жақта Payeerға шығара аласыздар, Coinbase-ке шығара аласыздар, и мына жақта минимальный выводтар көрсетіліп тұр. Қараңыздар, 19 цент көрсетіліп тұр. Так, Coinbase 19 цент, Perfect Money-ға 1 доллар, Amazon, PayPal, ну, Binance-қа 2 доллар 20 цент деп көрсетіліп тұр. Ол үшін сізге мына жаққа өзіңіз, мысалы, Payeer болса, Payeer-іңізді жазасыз да, одан кейін мына жақта USDT-ның санын жазасыз да, и вывести дегенді басамыз. Ну, ақша шығару жолын түсіндім де, түсіндіңіздер деп ойлаймын. Енді бұл жақтан қалай ақша табамыз? Және де айтпастан бұрын, сіздер егер де өз атыңыздан рефералдар шақыратын болсаңыздар, сіздерге мына жақта монета беретін болады 20 мен 20 миллионның арасында. Қазір артқа өтейік. Енді Play Now дегенді басамыз. Енді ойын ойнауды көрсетейін. Ең бірінші бізге ойынды ойнау үшін мына жақта үш түрі бар, яғни екіншісін айтпай ақ қояйын, уақытқа ол бізге дым қатысы жоқ. Яғни бұл жақтан аз ақша табасыздар. Ең нормально монета беретін жер бұл бірінші мен екінші, яғни 3 минут бұл жақта ойнайсыз. Қазіргі сәтте реклама көрсететін болады. Бұны біз скип ретінде жасап жіберсек болады негізі. Міне, шықты. Күте тұрайық. Оу, нормально. Мынау слишком көп реклама көрсетіп кетті. Міне, қараңыздар, кіресіздер, кіргеннен кейін контейнер деген басамыз, и бұл жақта біз 2-3 минут ойнау керекпіз. 3 минут ойнау керекпіз. 3 минут ойнап болғаннан кейін бізге вознаграждение беретін болады. Қалай ойнаймыз десеңіздер, міне, мысалы, осылай сіздер очко жинау керексіздер. Яғни 16, 16 қосып 38, өйстіп, өйстіп сіз 2048-ге жету керексіз. Бұл жақта негізі вообще ойнамасаңыздар да болады, бірақ просто счетчик жүріп отырады, и сіз соған мына жақта монета алатын боласыздар. Мына жоғары жақта менде 1635 монета деп тұр. 1000 монетамыз, айтып кеткендей, 1 цент. Яғни бұны толықтай отырып күтпей ақ қояйық, сіздер болғаннан кейін, счетчик біткеннен кейін сіздерге автоматически берілетін болады. Мен артқа шыға салайын. QGame. Так, енді қараңыздар, біріншісінде бұл жақта не істейміз? Біріншісінде, мына біріншісінде қалай монета табамыз? Так, бұл жақта да тоже реклама. Так, 22 секунд дейді, бірақ та қазір мына жақта скип деген шығу керек. Все, міне, бізді қазір ойынға лақтырады, и бұл жақта сіз рекорд жасау керексіз. Максимальный рекорд 16384, міне, мына жақта көрсетіліп тұр. Ортасында көріп тұрған шығарсыздар, 256, 512, 1024, яғни каждый санға жеткен сайын сізге реклама көрсетіліп тұратын болады, содан кейін сізге очкоңыз да көбейіп тұратын болады. Очко есептеледі ойынды бітірген, ұтылғаннан кейін. Яғни қазір мен, мысалы, ұтылып қалсам, маған 256-ның очкосын беретін болады. Қазір тез-тез ұтылып қалайын. Енді Әдейі ұтылайын десең, ұтыла алмай қаласың ғой енді. Ұтылу деген қиын болып кетті енді. Ладно, жарайды, достар, бұны қазір мен ұтылуым қазір бітпес, сондықтан негізі ұтылған кезде сізге сразу монета берілетін болады. Яғни өйстіп монета жинайсыздар, жинаған кейін мына жақтан вывести ретінде шығарып аласыздар. Өздеріңіз көрсеңіздер болады, яғни бұны белгілі ютубер тексеріп кеткен, яғни бұл жақта реально ақшаны шығара аласыздар, сондықтан өздеріңіз көрсеңіздер болады. Сіздермен болған канал Ақша табу, сау саламатта болғанша.